Баянтау спорт кешенінде волейболдан ұлттық лига шеберлері арасындағы үлкен тур ойындары жалғасуда. Сейсенбі күні кешкісін Өскеменнің Алтайымен кездескен павлодарлық қыздар өкінішке қарай жеңіліп қалды. Бұл Ертіс Қазхромның қатарынан екінші жеңілісі. Өз алаңында, өз жанкүйерлерінің алдында өнер көрсетіп жатқанына қарамастан, Ертіс Қазхромның жолы болар емес. Алғаш ойында Алматы командасына жол берген павлодарлық қыздар кеше ел чемпионы Алтайдың алдында тізе бүкті. Ал шығыстың қыздары бұл кездесуге физикалық және психологиялық жағынан да дайын болып шықты. Үш партияда 25-15, 25-18 және 25-15 есебімен еркін жеңіске жетті. Павлодар достойная команда, они сегодня очень хорошо бились. Павлодар лайықты команда. Нәтижеге қол жеткізгенімізбен ойын қиын болды. Олар жұмыла ойнағанда мұқты қарсылық көрсете алады. Біреуін бөле жара айту қиын. Вместе, как целая команда. Конечно, мы настраивались на эту игру. Әрине, біз бұл ойынға жақсылап көңіл бөлдік. Өз-өзімізді сезе білдік. Бізге Бояна деген жаңа волейболшы келді. Ертіс өткен жолға жеңілістен кейін өздеріне әлі келе қоймаған секілді. После последнего проигрыша. Егер де маусым барысында чемпионаттың ережесіне өзгерістер еніп кетпесе, финалға жолдама беретін плей-офф ойындарында Алтай командасы біздің Ертіс Қазхроммен ойнайды. Надо просто работать над собой. Бар болғаны әр ойынды сараптап, өз-өзімізбен жұмыс істеуіміз керек. Дайындықтарда барынша шынайы өнер көрсетіп, эмоциялық және физикалық күш-жігерді соңына дейін сақтау қажет. До конца просто биться эмоционально и физически. Биылғы маусымда қазіргі ел чемпионы Алтай Талдықорғанның Жетісуынан 6 ұпайға қалып келеді. В этом сезоне Жетісу и мы Павлодар это. Осы маусымда Жетісу біз және Ертіс Қазхром негізгі алғашқы үш команда. Кейбір элементтерде сәл пәл жетіспеушіліктер бар. Дегенмен алда әлі талай уақыт бар. Ну, где-то везде, в любом элементе может немного не хватить. Павлодарда өтіп жатқан үлкен кезеңнің соңғы кездесуін Ертіс Қазхром Талдықорғанның Жетісу командасына қарсы өткізеді. Бұл ойында қиынға соғары анық. Есенбек Санатұлы, Мұрат Әбілмәжит, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат.